Selam arkadaşlar. Bugün de bizim dersimizin takribi kompüter şeylerden aparatı kuralları. Ders sınavında karıştıratın sıraklar. Kompüter şeylerden aparatı kuralları. Kuralı. Kabildik şeyinin ürünü kuralı. Желілік адаптерлер туралы, желгілікті желінің физикалық құрылымы, қайталағыштар мен концентраторлар туралы қарастырылады. Жалпы компьютерлік желілерге қажетті құрал жабдықтар, желілік карта, трансивер, қайталағыштар, концентраторлар, көпір, коммутатор және маршрутизаторлар. Осы туралы негізгі мағлұматтарды айтып өтейін. Заманауи желілерде әртүрлі желілік жабдықтар қолданылады. Әрбір желілік құрылғы өзіндік міндет атқарады. Желінен кез келген сегментке қосылған құрылғыларды желілік құрылғылар деп атайды. Оларды екі топқа бөлеміз. Біріншісі пайдаланушы құрылғылары, екінші желілік құрылғылар. Пайдаланушы құрылғылар бұл топқа компьютерлер, принтерлер, сканерлер және желіні пайдаланушыға тікелей қажетті міндетті атқаратын тағы да басқа құрылғылар жатады. Желілік құрылғыларға бұл құрылғылар басқа желілік құрылғылар немесе соңғы пайдаланушылар құрылғыларымен байланыс орнатады. Желіде олар өзіндік міндеттерді атқарады. Коммутаторлар көпірлерге тән тұжырымдамалар мен жұмыс кезеңдерін қолданады. Ең қарапайым жағдайда коммутаторды көп портты көпір деп атауға болады. Айзана коммутаторы желіде тыс деңгейде қолданылады. Бұл біздерде коммутатор сияқты негізгі желден тыс деңгейде қолданылатын қарапайым технология. Концентратор сияқты коммутаторда бірнеше түйіндерді желімен қосады. Концентратордан айырмашылығы ол хабарламаны нақты түйінге жеткізуге қабілетті. Желілік карта желі операциялық жүйесі арқылы келген командалар менен мәліметтерді қабылдайды. Оларды бір стандартты форматқа түрлендіріп, оны картаға жалғанған кабель арқылы ары қарай жібереді. Әрбір картаның айрықша өз нөмірлері болады. Сіздер мына суреттен желілік картаның негізгі суретін көрулеріңізге болады. Келесі трансивер тікелей кабельге жалғанып орналасады да компьютердің желілік картасы арқылы қоректенеді. Трансивер желілік картаға IOE типті интерфейсті кабельмен қосылып тұрады. Мұнда да суретте берілгендей компьютерде негізгі жалғау трансфер тікелей жалғанып кабельге орналасатындығы туралы суретте көрсетіліп тұр. Қайталауыштар бірдей немесе әртүрлі құрылғыларды пайдаланады, сегменттерді байланыстырады. Сигналдарды алғашқы қалпына келтіріп, мәліметті тасымалдау қашықтығын арттырады. Информацияны екі бағытта да өткізеді. Қайталауыштар коаксиалды кабельді пайдаланатын желілерді кеңейтіп, олардың мүмкіндігін арттырады. Келесі ол концентратор. Концентратор дегеніміз физикалық түрде бірнеше байланыс арналарын біріктіріп тұратын, бірнеше порттары бар қайталауышты айтамыз. Концентратор желінің физикалық топологиясын өзгертеді. Бірақ оның логикалық топологиясы өзгермейді. Егер оның
бір портына мәлімет келіп түссе, ол оны көбейтіп барлық басқа порттар арқылы жөнелтеді. Мына схемадан сіздер үш портты концентратордың схемасын көруіңізге болады. Мұндағы схема да көрініп тұрғандай, жөнелткіштер, қабылдағыштар, олар бағыттары көрсетіліп тұр. Бұл жерде Т дегеніміз жөнелткіш, ал Р бағыты бұл жерде қабылдағыштың рөлін атқарады. Жалпы үш портты концентратордың схемасының белгіленуі жұмыс істеу принципі, жұмыс істеу принципін осы схемадан көрулеріңізге болады. Концентратор желі, мысалы, мына жерде ортада тұрған сіздерге концентратор, компьютерлерге жалғанған жалпы жұмыс істеу технологиясы бойынша, Ethernet технологиясы бойынша жұмыс жасайды 10 мегабит секунд. Ал оның байланысу кабельдері бесеулі қоссын. Көпір желінің жалпы мәлімет тасу ортасын бөліктерге бөліп тұрады да, оны келіп түскен мәліметті басқа сегментке тек адресіне байланысты жөнелтіп отырады. Коммутатор. Коммутатордың қызметі көпірге ұқсас, бірақ оның жұмыс өнімділігі жоғары, өйткені көпір бір мезетте тек екі порт арнасын ғана байланыстырады, ал коммутатор өзіндегі барлық порттар арасын бірден байланыстыра алатын қабілетке ие. Маршрутизатор. Маршрутизатор көпір мен коммутаторларға қарағанда желінің мәлімет тасу ортасын өте тиімді бөліктерге бөледі. Ол келесі желі торабын адреске қарап тауып, әрбір мәліметтің ең ыңғайлы маршрутын таңдап алады. Желі күрделі болған сайын маршрутизатордың жұмыс тиімділігі де арта түседі. Сонымен маршрутизатордың функциясы желіні біріктіріп, мәліметтер пакетін еліктен өткізеді. Желілік деңгейде жұмыс жасайды және желінің кез келген протоколдарымен де жұмыс жасайды. Осы тақырып бойынша сіздерге бақылау сұрақтары төменде келтірілген. Бірінші, маршрутизатордың осы ай моделінің қай деңгейінде жұмыс істейді. Екінші, көпірлер мен коммутаторлар туралы қандай тағы мағлұматтар білесіздер. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау саламатта болыңыздар. Төменгі жағында, дәрістің төменгі жағында негізгі әдебиеттер тізімі келтірілген. Сау болыңыздар.